Актриса Айнур Ильясова тағы бір отанды фильмде төбе көрсетті. Алайда бикешке басты рөл бұйырмапты. Бірақ өзіне жүктелген аспаз образын Айнур айшықты ойнады ма? Ол туралы келесі сюжеттен білейік. Тұрмыс құрып балалы болғалы бері көрермен Айнур Ильясовадан хабарсыз қалған. Бикеш қысқа үзілістен кейін фильмге түскен жай бар. Бұл жолы актрисаға басты кейіпкердің құрбысы аспазшы әйел рөлі бұйырған. Ударение. Кумас. Фильм тақырыбының асханаға қатысы болмаса да Айнурдың образын елемей кету мүмкін емес. Ал өмірде актриса қандай аспаз? Енді көңіл күйім тамаша болғанда менен асқан аспаз жоқ, аспазшы. Көңіл күйім болмаса, салат дайындай саламын, не болмаса дайын тағам, бірақ дайын тағам жоқ, өтірік айтам, дайын тағам алмайым. Енді оның бәрі шыны керек көңіл күйге байланысты. Шын айтсам, үнемі дәмді тамақ пісіруге тырысам. Осы күні жиі талқыланатын тақырыптардың бірі отбасы мәселесі. Асханада күні-түні еңбектеніп, үй шаруасынан бас көтермейтін келіншектер өз сырт келбетіне мән беруден қалып жатады. Сонда сырттан көңілдесіз деген ер азаматтар солай жасауына жұбайлар итермеледі дегенге сілтейтіні бар. Шындығында нәзік жандылардың үйде әдемі болып жүруі маңызды ма? Дәл қазір мен ойбай әйел адам келбетіне қарау керек, үйінде әп-әдемі болып жүру керек деп айталам, бірақ оның өзім де 100% орындамаймын. Шыны керек, біздер енді үйде шашты түйе саламыз, боянбаймыз, е? Ал негізінде енді үйде солай жүру керек біз ғой. Бұл кино бәрімізге сабақ деп ойлаймын. Ал жұбайына опасыздық жасаған ер адамды кешіруге бола ма? Басты кейіпкердің орнында болсаңыз, не істер едіңіз? Орнында болсам, ол жағын көрерім. Әзірге ештеңе айта алмаймын. Шын айтам, ол сұраққа жауап беру өте қиын. Ендеше келесі жолы Айнурға толық метражды фильмде басты рөлдер бұйырады деген үміттеміз. Гүлайна Ақсұңқар, Темірбек Нұғманов, Headliner.